Қыстың қамын жазда ойлай демекші, жылы бер маусымына дайындық тамыздан басталған еді. Ескірген құбыр, тозығы жеткен құрылғыларды ауыстырар тиімді кезеңде осы мезгіл. Сондықтан сала мамандары қыс мезгілінде үздіксіз қызметті қамтамасыз ету үшін ерте іске көшкен болатын. Биылда бұл үрдіс жалғасын тауып, шаһардағы жылы бер маусымына дайындық жұмыстары ойдағыдай жүзеге асты. Хотелось бы довести до населения нашей области. Жылыту кезеңі басталғаннан бері облыстың тұрғын үй секторында 38 өрт тіркелді. Өткен кезеңмен салыстырғанда 1.4 есеге төмендеу байқалады. Өкінішке орай өрт салдарынан 4 кәмелетке толмаған бала өлімі тіркелді. Трагедиялық оқиға 2023 жылдың 25 қазаны Аягөз ауданында. Бұл қайғылы оқиға нәтижесінде жану өнімдерімен уланған. Өрттің пайда болу себебі төмен калориялы от көзінің, атап айтқанда, сіріңкелердің, оттықтардың ашық от әсері төсек орнының өртенуі. Бұл балалардың еркелік нұсқасын жоққа шығармайды. Сондай-ақ орташа ауырлықтағы көміртегі тотығымен уланудың екі жағдайы тіркелді. Одан әрі ауруханаға жатқызылды. Өткен жылдың осы кезеңінде көміртегі тотығымен уланудың үш адам жарақат алып, үш адам қайтыс болды. 2023 жылдың 7 қарашасында үш кәмелетке толмаған баланың орташа ауырлықтағы көміртегі тотығымен улану пешінің тартылуының болмауына байланысты жеңіл дәрежелі жарақат алды. Қыс мезгілінде өрттің алдын алу, өрт кезінде адамдардың қаза болуы және көміртегі тотығымен улану мақсатында Абай облысында 2023-2024 жылдарға жылыту кезеңіне тұрғын үй секторында өрт профилактикасын жүргізу жөніндегі шаралар жоспары іске асырылуда. В том числе мы провели уже два месяца. Первый у нас с 15 августа по 15 сентября. Ағымдағы жылы жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасымен бірлесіп, халықтың әлеуметтік осал топтары тұратын 9805 тұрғын үй пешпен жылытылды. Көрсетілген санат үшін көміртегі тотығын анықтау, датчиктерін орнату кезең-кезеңмен жалғасуда. Ағымдағы кезеңде белгіленген мөлшер датчиктердің 3117-сі немесе 32% құрайды. Қосымша 6688 қондырғыны орнату қажет. Осыған байланысты 2023-2026 жылдарға арналған көміртегі тотығы датчиктерін сатып алу жоспары бекітілді. Бүгінгі күні осы жоспарды мерзімнен бұрын орындау бойынша жұмыстар жүргізілуде деп атап өтіп кетті. Жұмыстар жүргізілуде деп қоса етті. Бұтығыз Мұратқызы, Ерзат Қасембай, Ерлан Исақов, ТВК6 телеарнасы.